Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазір бізде дүниетану сабағы. Сабағымыздың тақырыбы жасанды ортадағы қауіп-қатер. Ендеше сабағымызды көңілді бастау үшін мына өлең шумақтарын бірге айтайық. Мен айтамын, ал сендер қайталайсыңдар. Қайырлы күн досым, қайырлы күн болсын. Бүгінгі күн сізде қуанышқа толсын. Жарайсыңдар. Балалар, бүгінгі сабақта біз жасанды ортадағы қауіп-қатер жайлы айтатын боламыз. Ендеше тапсырмаларға назар аударайық. Балалар, алдарында берілген сызбаға қарап, адамның қандай ортада тіршілік ететіні жайлы айтыңдар. Жанды және жансыз табиғатқа мысалдар келтіріп көріңдерші. Сендердің ойларыңша, адамның жасанды тіршілік ортасынан не жатады? Жарайсыңдар балалар. Біз жасанды ортада өмір сүреміз. Бұл адам қолымен жасалған жасанды дүниелер. Адам баласының өз қажеті үшін жасаған дүниенің бәрі жасанды ортаға жатады. Ендеше жұптық жұмыс жасап көрейік. Суреттерге қараңдар. Тұрмыс құралдарының адамға тигізетін пайдасы мен қауіптілігі туралы айтып көріңдер. Жақсы, балалар, бұл құралдардың бәрін адам өзіне қолайлы болу үшін жасады. Бірақ кез келген заттың адам өміріне қауіпті әрі қауіпсіз жақтары болуы мүмкін. Көп нәрсе өзімізге байланысты. Адам құралдарды дұрыс пайдалана білсе, олар ешқашан зиянын тигізбейді. Ал енді бір сергіп алайық. Келесі жаттығуды топпен орындайық. Балалар, суреттердегі жағдайларға қандай кеңес бересіңдер? Өрт шыққанда не істеу керек? Балалар, үйде бір нәрсе жана бастаса, отты жылдам сөндіруге тырысу керек. Ол үшін жанған нәрсенің үстін көрпемен жаба салған дұрыс. Ауа болмаса, от жылдам сөнеді. Мұрынды сулы орамалмен немесе сүлгімен жауып сыртқа шығу керек. Ал егер от жалыны өрши бастаса, арнаулы орындарға қоңырау шалу қажет. Өрт қаупі ұлғайса, 101 нөміріне қоңырау шалып, өрт сөндірушілерді шақыру қажет. Үйдегі адамдар жылдам сыртқа шығуы тиіс. Ал бөлмеге газ таралғанда не істеу керек, балалар? Дұрыс айтасыңдар, ең алдымен терезелерді ашу қажет. Егер үйде газдың иісі сезілсе, жылдам терезені ашып, бөлмені желдету керек. Содан кейін газ плитасының ашық жабықтығын тексеріп, құбырға бекітілген кранды ажырату керек. Газдың иісі бар бөлмеде сіріңке жағуға, жарықты қосуға болмайды. Ауаға жиналған газдан жарылыс шығуы мүмкін. Газ иісі жойылмаса, дереу газ қызметіне немесе 104 нөміріне қоңырау шалуды ұмытпаңдар. Сендер осыған байланысты тағы қандай ереже шығарар едіңдер? Ал егер су құбыры жарылса, не істеу керек? Ең алдымен балалар, суық су мен ыстық су келетін тетікті жабу қажет. Егер құбыр жарылып кеткен жағдайда, ата-аналарыңа хабар беріңдер, немесе 112 нөміріне қоңырау шалып көмек сұраңдар. Көршілеріңді көмекке шақырыңдар. Жақсы балалар, ендеше сендерге логикалық сұрақ болсын. Ас бөлмесіндегі краннан су тамшылап тұр делік. 6 минуттың ішінде стақан толады. 5 стақан су 1 литр су болса, 1 сағатта қанша су ағады? Ал тәулігіне қанша су ағуы мүмкін? Жарайсыңдар, дұрыс жауабы 1 сағатта 2 литр су ағады. Ал тәулігіне 48 литр су ағады. Жарайсыңдар балалар, бүгін өте жақсы жұмыс жасадыңдар. Ал енді жұмысымызды қорытындылайық. Алдарыңда 3 түрлі смайлдар бейнеленген. Осы смайлдарды таңдау арқылы сендер сабаққа деген өз көзқарастарыңды білдіретін боласыңдар. Бірінші смайл мен сабақты жақсы түсіндім, көңілді болды дегенді білдіреді. Екінші смайл мен сабақты толық түсінген жоқпын. Ал үшінші сабақ маған ұнаған жоқ. Осылардың бірін таңдау арқылы сендер сабаққа деген көзқарастарыңды білдіретін боласыңдар. Жақсы балалар, сендерге көп рахмет. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.